Менің парақшама қош келдіңіздер. Мен футблогер емеспін, сіздерге әдемі посуда ондай ұсына алмаймын, бірақ үй жағдайында күнделікті әр келіншек дайындай алатын клубничный рулет жасайтын боламыз. Ол үшін алдымен 6 жұмыртқаның сарысы мен ақуызын осылай 2 чашкаға бөліп аламыз. Менде осындай ручной миксер. Бұл миксерға уже 10 жылдан асты қолданып келе жатқаныма. Өте жақсы миксер. Осылай пенка қылып араластырамыз. Менде барлығы көз мөлшермен осылай қант саламыз. Тағы да густой пена болғанша араластырамыз. Енді жұмыртқаны сарысын осылай вилкамен араластырамыз, кішкене қант салып. Менде мынандай ағаш лопатка, сіздерде силиконовый болуы мүмкін. Осылай жұмыртқаның сарысын ақырын құйып араластырамыз. Араластырғанда астыдан үстіге осылай біздің пенкамыз отырып қалмайтындай араластырамыз. Енді оның үстіне разрыхлитель саламыз. Осындай ұн өткізгіштен ақырын салып отырамыз. Пешімізді 180 градусқа ысытып, алдын ала осындай пергамент қағазына жаңағы бисквит тестамызды осылай құямыз. Осылай жеңіл-желпі түзулеп шығамыз, қатты баспаймыз. Қызып тұрған пешімізге осылай ортасына саламыз. Шамамен 15 минуттай піседі. Тестаны дұрыс піскенін қадағалаңыздар, өйткені егер ортасында ашып қалсаңыз, теста отырып қалады да, пергамент қағазынан алынбай қалады. Біздің бисквитіміз піскенше осылай клубникаларды турап, үстіне қаймақ қосып, кремін дайындап қоямыз. Қаймақты өз қалауларыңызбен 30%, 20% қоссаңыздар болады. Менде мына жерде 30% қаймақ, үстіне кішкене сұйықтау қаймақ қостым. Өздеріңіздің қалауларыңызбен үстіне тағы біраз қант сепсеңіздер де болады. Енді осылай пергамент қағазын алып тастаймыз. Үстіне жаңағы дайындап қойған кремімізді жағамыз.
пештен алған соң сәл бисквит суы керек. Одан кейін барып қағазды аламыз. Енді үстіне қалған қаймақты жағып, клубникамен әсемдеп қойсаңыз болады. Өте тез және жеңіл. Осындай рулет кешкі асқа, шайға тез арада дайындап жіберуге болады. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздер де осындай жасап көріңіздер. Сәттілік! Сіздерге видео ұнаса, лайк басып, комментарий жаза отырыңыздар. Тіркелуді ұмытпаңыздар. Экспо. Жарайды, келеді олар кез. Бүгін менің тұңғышымның туған күні, Муслимнің 12 жасқа толып жатыр. Соған балалармен тұруға келдік. Экспо жақның балалармен 7 баламен келдік бүгін. Экспо 2017 жылы көрме болған біздің Астанада. Қазірде кіріп қарауға болады. Ол кезде барлық мемлекеттен келген болатын. Как раз сол кезде мына Мұстафа туған. Мұстафамен келген болатынбыз 2017 жылы. Экспоның ішіндегі дәретхана, туалетный бумага барлығы бар. Жүр кеттік, Мұстафа. Барлық жағдай жасалған. Балалармен келгенге өте ыңғайлы. На жерде игровая площадка и сразу на каждом шагу туалет.